Қайырлы күн әріптес. Жаңа 2026-2027 оқу жылында әр мұғалім білуі тиіс, ол жасанды интеллект болып табылады. Бүгін біз 5 минутта презентация жасауды үйренеміз. Яғни соның ішіндегі востребованный, яғни көп қолданысқа ие платформаның бірі ол Gamma App платформасы. Бұл платформаға кіру үшін біз кез келген өзіміздің браузер болады, яғни Яндекс, Google Chrome, Mozilla сияқты сол браузерімізге керек Gamma болмаса Gamma App деп орысша, ағылшынша жазсаңыз болады, өз еркілеріңізді. Осылай шығады. Соның ішіне кіресіздер осы платформаға. Кіргеннен кейін сіздерге осындай окошко шығады. Яғни осы окошканың ішінде сіздерге ең бірінші регистрация жасау керек. Жалпы регистрация жасаған кезінде желательно өздеріңіздің жаңағы почталарыңызбен, яғни Gmail аккаунттарыңызбен тіркелген тиімді. Өйткені сіздер логинін, паролін ұмытып қалып, осындай болып жатқан жағдайда кез келген ноутбукта, кез келген интерактивті тақтада регистрация сұрап, сіздерді кіргізбей болып жатса, өздеріңіз почталарыңызбен любой ноутбукта, любой вообще сіздер өздеріңіз почталарыңыздарға кіріп кете бересіздер. Мен мысалға өзімнің күнделікті жасаған презентацияларымыздың бірі. Яғни қараңыздар, сіздерде бұл жерде өзіміздің керек құралдардың барлығы тұрады, барлығы орысша, барлығы удобный. Енді қараңыздар, бұл жерде жасау үшін создать новый AI деп өз кнопкасын басамыз көпкімбет. Одан кейін сіздерде жаңағыдай сізге текстті қандай неге жасап берейін темаға деп сіздерден сұрап тұр бұл жерде. Яғни осы жерде сіздер өздеріңіздің тақырыптарыңызды жазасыздар. Енді бұл жерде мен жаңағыдай мысалға тақырыпты алайын. Менің отаным Қазақстан. Мысалға менің отаным Қазақстан деп жаздым. Осы жерден ссылканы, яғни отправить деп басамыз. Осы жерде сізге яғни жазып беріп жатыр агент. Мен осындай қылып жасамын, мазмұнын осындай қыламын деген сияқты сізге идея тастап жатыр. Болады ма деген сияқты сұрақ қойып жатыр. Мысалға, я болады деп кәдімгідей қазақша сөйлескен сияқты жаза берсеңіздер болады. Бұл ChatGPT сияқты сіздерге өзіңіздің сұрағыңыздан жаңағыдай жауап бере бересіздер. Мысалы, кез келген вариантта деп жаза берейін. Бұл жерде ешқандай не жоқ. Мысалы, мен саған қандай қылып рәсімдеп берейін, қандай қылып жасайын деген сияқты сұрақтар қойып жатыр. Енді қараңыздар, осы жерде маған 8 слайдтан тұру керек деп жатыр. Яғни мектепке арналған жерде сияқты өздеріңіздің форматын таңдайды деп жатыр. Енді қараңыздар. Осы жердегі сіздерге 8 слайдтың 8 мазмұнын, яғни тақырыптарын жазып береді өзі бізге. Осы жерден одан кейін сіздерде яғни көзге біріншіден түсетін осы жерде визуальный средство деген. Бұл жерде сіздер өздеріңіз тематиканы таңдайсыздар, яғни сіздердің слайдтардың дизайнын подробнее бассаңыз, осы жерде сіздерде жаңағы дизайндар шығады. Маған өзіме томлау дизайнер ұнайды, светлылар ұнайды, мысалы кейбір кісілерге. Маған өзіме көбінесе томный дизайндар жақынырақ. Мысалға Лунарияны алайын.
вариант таңдаймын. Теманы таңдаймын. Одан кейін генерировать дегенді басамын. Мына жақта бізге уже дайындап жатыр. Осы сол бетке бізге жаңағы 8 беттік слайдты дайындап береді. Қазір где-то максимум 3 минут сол уақыт алады. 3 минутта сізге уже дайын презентация жасап береді. Бұл гамма айдың бір жақсы қасиеті, яғни жақсы жері, өзіме ұнайтын. Бұл презентацияны біз әрі PDF вариантта, әрі біз PowerPoint, яғни PPT вариантта, форматта сохранить ете аламыз. Сол жағы жақсы вариант. Мысалға, кейбір ноутбуктарда PowerPoint-тан қарағанда PDF формат анық жақсы көрінеді, чем PowerPoint-тан қарағанда. Сол варианттарын әркімге өзі әртүрлі қабылдайды ғой. Енді қараңыздар, мына жақта маған регенерация болып жатыр. Пока жауып қойма деп мені ескертіп жатыр генерация. Өзі осы жерде 8 бет полный слайд бітеді. Біткеннен кейін мына жақта присутствует дегенді басамыз. Сол жерден өзі автоматты түрде сохранить етіп алу керек болады. Яғни PowerPoint вариантқа ма, болмаса біреуге поделиться ете аласыз ссылкасын. Қазір көрсетемін. Мына жақта өтпей алсын. Міне қазір 3-ші слайд создать етіліп жатыр. Жалпы қазір жасанды интеллект өте керек мұғалім үшін, яғни ұстаз үшін. Мысалы, сіз кез келген сабақты, ауыр тақырыпты ауызбен айтып күнделікті қиынырақ болмас үшін осы платформаны мен өзім ұсынамын. Мысалы, Canva деген платформалар сияқты бар, бірақ Canva'да көбінесе ол жерде кредит, яғни былай айтқанда пайдалануға беретін бесплатный ол азырақ беріледі. Бұл жақта бір несі плюсы ол сізге 100 с чем-то, мысалы 120, 130, 150 кейде кредит беріледі, яғни сіз сонша презентацияны тегін жасай аласыз. Ал көбінесе көп презентация жасайтын платформаларда ол жерде бесплатно 3 презентация, бесплатно 5 презентация деген сияқты сіздерге презентацияны жасап береді. Бұл гамма айдың бір плюсы, бұл то, что 100 с чем-то презентацияны сіз тегін қолдана аласыз. Және қараңыздар, менің отаным Қазақстанмен тақырыбын жаздым. Бұл жерде міне өзінің бөлігі бойынша, енді мен бағана оқымадым. Сіздерге керек мазмұнын өзіңіз жазып алсаңыз, өзіңіз құрастырып алсаңыз болады. Кәдімгідей ChatGPT-мен сөйлескенде бағанағы қазақша сөйлесіп, орысша, қазақша араластырып, кәдімгі имен сөйлескендей, жаңағы адаммен сөйлескендей өзіңіз өз ойыңызды анық жеткізе берсеңіз болады. Сізге не керек именно тақырыптардан. Мысалы, қазір мына слайд уже география пәніне арналып, яғни жасалып жатыр. Енді сіз қандай мамандықтың иесі болсаңыз да, сізге бәрібір өзіңіздің мамандығыңызға қарай сізге бұл платформа, яғни бұл жасанды интеллект жасап береді. Бірақ сіз дұрыс направление беру керексіз. Шама басында сіздер маған сұрақтар қойды ғой, искусственный интеллект. Сол кезде бұл сұрақтарға жауап мен маған осындай керек, маған осындай керек деген сияқты мен өзім направление беру керек едім. Енді мына жақта бізде уже 5-ші слайд жасалып жатыр. Мына 1-ші слайдтың менің отаным Қазақстан суреті барлығы өзі беріліп тұр. Суреттерімен, яғни графикасымен кейбір слайдтар жасайды. Сол слайдтардың ішінде жүріп прям графикасымен, оқушыға жеңіл түсіндіруге, өзіңізге де сабақты жеңіл өту.
Мына жақта мына 6-шы слайд болып жатыр. Қазір 7-ші слайдқа өтіп жатыр. Бір бет слайд қалды. 7 слайдымыз бітіп қалды. Общий 8 беттік біз жасаған едік. Енді қараңыздар. Жалпы кез келген платформаны, мысалы кнопкалары, нелері барлығы орысша болған барлығы түсінікті. Жалпы ағылшынша болса да, кнопкаларды басып көруге қорықпаңыздар. Жалпы не кнопка ол, не үшін екен сияқты қосылды лағаттап тастамайды, тоқтап қоймайды, ақшаңызды шешіп алмайды дегендей. Жалпы кез келген жаңа платформаны шұқылап көруге, үшін көруге қорықпаңыздар. Ол заманауи ұстазға, ол былай айтқанда керек, өзіңізді өзіңіз былай айтқанда шұқылап барлығын көрмесеңіз, сізге ешкім мә деп бере салмайды. Сол үшін барлығын қорықпай, шұқылап көріп үйрене беріңіздер. Ол жерден қорқудың қажеті жоқ. Ешкім бәрін біліп үйренген жоқ. Сол себепті сіздерге күнделікті платформаларды алып отыруға тырысамын. Сіздер де менің YouTube каналыма комментарийларыңызды, пікірлеріңізді, сұрақтарыңыз болса, сол жерге астына жазып, лайк басып, подписка жасап, өздеріңіздің жаңағы группаластарыңыз, достарыңыз, оларға, таныстарыңызға переслать етсеңіздер болады ссылкаларды. Доступты барлығына ашып қойған. Енді сол жерде өздеріңіз үйрене бересіздер. Міне бізде 8-ші бет болып жатыр. 8-ші бет жасалып жатыр. Біткен замат біз скачать етіп аламыз. Еталсын. Кішкене уақыт қалды. Ваша гамма закончит генерацию деп сізге уже шығарып берді. Болды, скачать ете аласың деп саған уже хабар берді. Енді осы жерде сіздер жаңағыдай қасында кнопканы басасыздар. Маған презентацияны ашып беріп тұр. Кез келген 2-ші бет, 3-ші бет деген сияқты мен мына жақта көре беремін. Көрдіңіздер ғой, иә? Енді қараңыздар. Мен бұны енді поделицияны басқан кезінде міне мен доступты ашып қойғам, доступты жауып қойғам. Одан кейін экспорт. Экспорт бұл жақта мен сіздерге өздеріңіз айтқандай жаңағы PowerPoint вариантта, PDF форматта. Мына екі формат бар. Бұл качествосын кішкене құртып жібереді екен, мен өзім істеп көрдім. PowerPoint вариантта деген жанындағы стрелканы бассаңыз, маған автоматты түрде мына жаққа загрузкаға түседі. PDF формат керек болатын болса, PDF форматта түседі. Осы автоматты түрде келіп жатыр. Менің отаным Қазақстан деп. Жалпы мағлұмат түсінікті болатын болса, түсінікті жаңағыдай сұрақтарыңыз бар болатын болса, комментарийге жазуларыңызды сұраймын.